Қыздар, менде токсикоз қатты болды 2 ай бойы. Сосын мен үш түрлі система алдым. Барып терапевттен система жазғызсаңыз болады. Сіздің ағзаңызға байланысты, сізге қарай, құсуыңыздың жиілігіне қарай сізге система жазып береді. Және мына дәрінің маған көмегі көп тиді, Прекситил ДР деген 10 миллиграммдық, микрограммдық. Екеуін түнде ішіп жаттым. Сосын әсер етпегеннен кейін күнде таңертең біреу, түсте біреу, кешке біреу, солай іштім. Бұны көп, одан көп ішуге болмайды. Күніне үш мезгіл үшеу ішу керек немесе түнде жатар кезде екеу ішу керек. Солай, сонда кішкене болсын көмектеседі. Қазір, Аллаға шүкір, менде барлығы жақсы, жақсы көмектесті. Сәл болсын тамақ жеп, кішкене болсын су ішіп, кәдімгідей аппетитім ашылып. Солай, аппетитті ашу үшін және де С витаминін капать етуге болады тамырға, тамырдан С витаминін.